Баршаңызға қайырлы күн, достар. Сіздермен Гүлжанат. Бүгін сіздерге қазіргі уақыттағы хит болып жатырған рецепттердің бірі трайфлдың жасалу жолымен бөлісемін. Кейде оны милка деп те атайды. Енді бұл милканың дәмі ауызда ериді, шын мәнісінде балмұздаққа ұқсайды. Міндетті түрде жасап көріңіз. Үш жұмыртқаға қантты салып, миксермен жақсылап араластырамыз. Аппақ болып көпіргенше араластыру қажет. Одан соң ұн, какао, қопсытқышты алып, үшеуін бірге араластырамыз. Осы құрғақ ингредиенттерді біздің жұмыртқалы массамызға 2-ге, 3-ке бөліп салуымыз қажет. Егер барлығын бірден салатын болсаңыздар, біздің жаңа қорыждарымыз піскен кезде аласа болып пісуі мүмкін. Сол себептен де бөліп-бөліп салыңыздар, біздің қорыждарымыз жақсы көтеріледі. Құрғақ ингредиенттерді салған кезде миксердің ең жай жылдамдығында араластырдым. Біздің қамырымыз дайын, осындай сұйықтықта шығуы керек. Енді оны қалаған формаңызға құйып пісіресіз. Противенге салып пісірсеңіз де болады, дөңгелек формаға да пісірсеңіз болады. Форманың жаңағы диаметрі маңызды емес. 180 градуста шамамен 20 минут пісіреміз. Піскендігін ағаш таяқшамен тексеріп алыңыздар. Осындай құрғақ болып шығуы керек, және де басқан кезде жұмсақ болады. Енді оны формадан босатамыз. Бөлек жаңағы пергамент қағазына немесе решеткаға салып суытуымыз керек. Формаға қамырды құйған кезде, егер сізде пергамент қағазы, фольга болмаса, оны жаңағы сары май жағып формаға солай пісірсеңіздер де болады, сол кезде жабыспайды. Ал енді кремді дайындаймыз. Бізге ол үшін клейге қажет. Клейге міндетті түрде салқын болу керек, және де майлығы 33-35% аралығында болу қажет. Қант ұнтағы және де сүзбелі ірімшік керек. Ең алдымен клейді алып, осы миксердің ең жай жылдамдығынан бастап араластырамыз. Жаңағы менің айтқанымдай, клейге міндетті түрде салқын болу керек. Егер ол жылы болып тұрса, ол қоюланбай қалады. Бірнеше минуттай араластырамыз. Мен шамамен 5 минуттай араластырдым. Кішкене қоюлана бастаған кезде қант ұнтағын саламыз. Қант ұнтағын дәміне қарай салсаңыздар да болады. Кейбір адамдар қатты тәтті болғанды ұнатпайды. Сол себептен аздау салсаңыздар болады. Ал енді сүзбелі ірімшікті, мен қатты түйіршіктері көп болмас үшін бөлек тыста осылай араластырып аламын. Кейін біздің клейгімізге қосып, жақсылап тағы да миксермен араластырамын. Мінекей біздің кремімміз осылай оп-оңай дайындалады. Қалауыңызша басқа да кремдерді пайдалануға болады. Сгущенка қоссаңыздар болады, ванилин қоссаңыздар да болады. Оның барлығы өзіңіздің қалауыңызша. Кремнің қоюлығы осындай болып шықты. Ал енді біз трайфлды жинаймыз. Ол үшін бізге осындай ыдыстар қажет. Егер сіздерде ондай ыдыс болмаса, қалаған басқа ыдысыңызға да, стақанға да жинасаңыздар болады. Ол міндетті емес. Ыдыстың жаңағы міндетті түрде кардоннан жасалуы маңызды емес. Біз алдымен осы піскен қамырымызды 2-ге бөлеміз, оны үгітіп осы ыдыстарымызға саламыз. Қаласаңыздар, стақанға кішкентай порциядан жасауға да болады. Осылай қолмен үгітсеңіздер де болады, немесе пышақпен турауға болады. Оның үстіне дайын болған кремімізді саламыз. Ең басты ескеретін нәрсе ол қамырдың, жаңағы піскен қорыждарымыздың ыстық болмауы. Егер піскен қорыждарыңыз толықтай суыған болса, крем жақсы жағылады. Ал егер қорыш ыстық болып тұрса, онда крем еріп кетуі мүмкін. Осы нәрсені қатты ескеріңіздер. Кремнің бетін пышақпен немесе қасықпен осылай тегістейміз. Одан соң әзірше оны мұздатқышқа салып қоямыз. Ал енді біз шоколадты глазур дайындаймыз. Ол үшін баяу отқа шоколадпен осы клейді салып, екеуін бірге араластырамыз. Үздіксіз араластырып тұру қажет. Әйтпесе біздің шоколадымыз жабысып қалуы мүмкін. Клейді қайнатып қажет емес. Жай ғана біздің ішіндегі шоколадымыз ерісе болғаны, сол кезде шоколадты глазур шығады. Шоколадты глазур дайын, енді оны 5 минуттай суыту қажет. Ыстық болса, кремімыз еріп кетеді. Жаңағы біздің трайфлды мұздатқыштан шығардым. Енді оның үстіне
біздің осы шоколадты глазурды құйып жатырмын. Егер мұздатқышқа салмайтын болсаңыз трайфлды, онда осы шоколад жаңағы біздің кремімізді ерітіп жіберуі мүмкін. Шоколад пен крем араласып кетсе, оның жаңағы структурасы бұзылып кетеді. Үстін өзіңіздің қалаған жеміс-жидектермен, бананмен, алмамен де алмастырып әсемдеуге болады. Әр түрлі жаңғақтарды да себуге болады. Мінекі біздің трайфл дайын. Байқағандарыңыздай өте оңай дайындалады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Енді дәмі шын мәнісінде ауызда ериді. Өте керемет болып шығады. Негізі трайфл дайын болғаннан кейін тоңазытқышқа кемінде 1 сағатқа салып қой керек. Егер тоңазытқышқа салмайтын болсаңыздар, оның кремі ағып тұрады. Ал бұлайынша осы қазір видеодағыдай болып тұру керек. Сіздермен болған Гүлжанат, менің каналыма, Instagram парақшама тіркеліп қойыңыздар. Ол жерде де өте көп рецепттер бар. Алдағы уақытта да түрлі тағамдармен бөлісемін. Қош сау болыңыздар. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыз, лайк қойып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.